Нур-Султанда сағат 9:00. Біз жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Студияда Жансая Қожахмет, қайырлы таң. Халықты әлеуметтік жағынан қамтамасыз етудің тетіктері қалай жүзеге асырыла бастады? Дәл қазір осы тақырыпта үкімет отырысы басталды. Күн тәртібіндегі негізгі мәселе аз қамтылған және көп балалы отбасыларды қолдау. Жиында бизнестің жол картасы 2020 бизнесті қолдау мен дамыту мемлекеттік бағдарламасының іске асырылу барысы да пысықталады. Жаңалықты тікелей эфирге дәл қазір қосылған тілшіміз Дамир Берікұлынан білейік. Дамир, қайырлы таң. Қандай ақпаратыңыз бар? Бүгінгі отырыстан қандай жаңалық білеміз? Дамир? Қайырлы таң, Жансая. Әлбетте, бүгінгі үкімет отырысынан бұқаралық ақпарат құралдары да, халық та ең басты мынау жаңа жүйеде берілетін атаулы әлеуметтік көмектің қашаннан бастап берілетін, оған деген азаматтардың белсенділігі қалай, осы мәселелер қатты қызықтырады. Осы айта кететін бір ақпар, осы күнге дейін 42 мыңнан астам өтініш келіп түскен жұмыспен қамту орталықтарына. Олардың шамамен 147 мың адамды қамтиды. Бұдан бөлек үкімет отырысында халықты еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Бердібек Сапарбаев жақындағанда өңірлерге жасалған жұмыс сапарын, үкіметті бұның жұмыс сапарын қорытындылайтын болады. Оның барысында аймақтардағы ірі кәсіпорындардың басшыларымен түрлі кездесулер өткізіліп, олар өздерінің жұмысшыларын әлеуметтік жағынан барынша қамтамасыз етсе деген ұсыныстар айтылды. Мәселен, еліміздегі 1 мыңнан астам ірі және орта кәсіпорындарда қазір 23 мыңнан астам көпбалалы ата-ана жұмыс істейді екен. Ал олардың 15 мыңға жуығында өздерінің баспаналары жоқ. Сондықтан осы мәселелерді кәсіпорынның басшылары шешіп берсе деген тілектер жеткізілген екен. Одан бөлек аймақтарда қазір бизнесті дамыту бойынша және көпбалалы аз қамтылған отбасыларды баспанамен қамту бойынша түрлі жұмыстар жасалып жатқанын айтты. Мәселен, Маңғыстауда 3 күнде бизнес жобасы қолға алынған, ал Қарағанды облысында аз қамтылған отбасыларды демеушілердің көмегімен баспана салып беру жобасы жүзеге асырылған. Осындай жобаларды Бердібек Сапарбаев басқа да аймақтарда жүзеге асыруға болады деген өзінің тілегін жеткізіп жатыр. Және тағы бір мәселе, бизнестің әлеуметтік жауапкершілігін арттыру мақсатында оның ішінде осы көпбалалы және аз қамтылған отбасыларды баспанамен қамтуда бизнес құрылымдары белсендірек болса деген тілекті жеткізу мақсатында Бердібек Сапарбаев үкімет басшысына алдағы уақытта бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі тақырыбында үлкен кеңес өткізуді ұсынып отыр. Айта кетейік, үкімет отырысынан кейін Бердібек Сапарбаевтың баспасөз брифингі өтеді. Біздегі бар ақпарат әзірше осы. Жансая, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Дамир. Естеріңізге сала кеттік, дәл қазір үкімет үйінен бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Дамир Берікұлы. Жалғастырамыз. Оңтүстікте көктемгі егіс жұмыстары қызу жүріп жатыр. Бүгінгі таңда аймақта 488 мың гектар жерге дәнді дақылдар, майлы дақылдар, көкөніс және картоп өнімдері егілді. Батыс пен шығыста егіс жұмыстары айдың аяғында басталады. Ал астықты солтүстік өңірлерде егіс науқаны мамырдың ортасына жоспарланып отыр. Биыл республика бойынша 22 миллион гектар алқап ауыл шаруашылық өнімдері үлесінде болады. Оның 15 миллион гектарға жуық бөлігі дәнді дақылдар, 2,7 миллион гектар майлы дақылдар, 460 мың гектар астамы көкөністер мен картоп шаруашылығына тиесілі. Биыл шаруалар мал азығы дақылдарының алқаптарын көбейтуді көздеп отыр. Бүгінгі таңда Қазақстанда өсімдік шаруашылығымен айналысатын 145 мың қожалық дамуда. Егістікке керекті техника 93%-ға дайын. Көктемгі егіс жұмыстарына қажетті 380 мың тонна дизель отынының 109 мың тоннасы жөнелтілген. Дизельді отынның 1 литрінің бағасы 176 теңге. Биыл егін егу мен орақ науқанына бюджеттен 60 миллиард теңге бөлінді. Жоспарлануда. Ауыл шаруашылығы министрлігі жиналған өнімді өткізуде қиындық болмайды деп сендірді. Себебі Қазақстаннан тұрақты түрде егін импорттайтын елдер бар. Олар Орталық Азия, Ауғанстан, Иран және Әзербайжан мемлекеттері. Жалпы республика әлемнің 70 еліне астықты экспорттайды. Кейінгі уақытта мына біздің Қытайға сататын көлеміміз көбейіп жатыр. Астықты өткен жылы мысалы Қытайға 500 мың тоннадан астам астық артық кетті. Бұдан басқа Турцияда алады әжептеуір көлемін, Италия алады, Испания, Грузия тағы да сол мемлекеттер шығып жатыр. Жаңадан алған нарықтыққа Вьетнам жеткізуге болады. Міне 2 жыл болды, қазір бір Вьетнамға жеткізіп жатырмыз Қытай арқылы. Өткен жылы Вьетнамға 40 мың тонна астық кетті.
Ақмола облысында егін науқаны мамыр айында басталады. Қазір аталған кезеңге дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Бұл туралы облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы басшысының міндетін атқарушы Димаш Таласбаев мәлімдеді. Оның айтуынша, қазір егін егуге қажетті техника жан-жақты тексеріліп, істен шыққандары жөнделуде. Жалпы облыс аумағында биыл 4,7 миллион гектар жерге егін егу жоспарланып отыр. 4,3 миллион гектарға дәнді дақыл, ал 250 мың гектар жерге майлы дақыл егіледі. Бұдан бөлек әдеттегідей картоп, күнбағыс және көкөніс отырғызу көзделіп отыр. Ауыл шаруашылығы басқармасының хабарлауынша, облыс көктемгі егін науқанына толығымен дайын. Правительством выделено для проведения весенних полевых работ. Көктемгі егін жұмыстарына үкімет тарапынан біздің облысқа 65 мың тонна мөлшерінде дизель отыны бөлінді. Оның тоннасы 193 мың теңге. Ал аудандардағы тұтынушылар, яғни шаруалар не болмаса, өзге де тауар өндірушілер оның 1 литрін 183 теңгеден сатып алады. Облыс көктемгі егін науқанына толығымен дайын деп айтуға болады. Көктемгі егіс науқаны басталды дедік. Биылғы маусым жұмыстары қалай ұйымдастырылады? Жанар жағармай қоры жеткілікті ме? Жалпы ахуал қандай деген сауал шаруаны да диқанды да мазалайтын шығар. Олай болса, дәл қазір студияға Қазақстан фермерлер одағы республикалық қоғамдық бірлестігі төрағасының міндетін атқарушы Жақып Өмірзақовты шақырдық. Қайырлы таң, Жақып Мерханұлы. Алдымен әлгі жанар жағармайдыдан бастасақ, өкілетті сала мамандары жеңілдікпен берілетін дизель өнім жеткілікті дейді. Және оның құны нарықтағы бағадан 10%-ға дейін төмен екенін де айтады. Ол қаншалықты арзан? Шын мәнінде жанар жағармайдан биыл тарықпаймыз ба? Және әлгі арзанымен бүкіл аймақ қамтыла ала ма? Бұл енді өзекті жылдан жылға ауысып келе жататын өзекті мәселелердің бірі. Былтыр 375 мың болса, биыл 380 мың жанар жағармай бөлініп отыр. Бағасы заводтан шыққанда 160 мың теңге литріне болса, жаңаға айтқан цифрлар кішкене сай келмейді. Қазіргі уақытта шаруаларға Ақмола облысының өңірінде 183 теңгеден жетіп жатыр. Ол әрине қымбаттау болып келеді. Көлеміне келетін болсақ, біз енді баяғыдан көтеріп жүрміз. Ауыл шаруашылығы тынымсыз 365 күн жұмыс істейді. Егін шаруашылығынан басқа мал шаруашылығы бар. Ауылдағы шаруалардың бәрі жаңағы соляркамен жұмыс істейді. Сондықтан бұл көлемді кемінде 2 есеге дейін көтеру керек. Ал енді жергілікті жерлерде ол шаруалар кейбір жерлерде, мысалы Түркістан облысының өзінде алатын болсақ, сол жеңілдікпен берілген жанар жағармайдан жаңағы алмай заправкалардан алып жатыр. Ол неге себебі неде? Жаңағы бағаның қымбаттауында біз кезінде ауыл шаруашылық министрінде де басқа жерлерде де көтергенбіз бұл мәселенің шешу жолдары. Ол бірінші жаңағы акцизді төмендету, екінші субсидияны қолдану. Үшіншіден, өздеріңіз білесіздер, өкіметтің қаулысымен 16 жылы 500-ші қаулы қабылданған, одан жаңағы солярканы алып тастаған. Сол қаулыға қайтадан өзгеріс кіргізіп, мына ауыл шаруашылық егін жұмыстары жүретін уақытта соны өкімет жаңағы реттесе деп санаймыз. Шешу жолдарының бірі болып саналады бұл. Ал екіншіден енді әсер ететін нәрсе мына егіннің дұрыс шығуына әрине тұқымның сапасы. Өкінішке орай қазіргі уақытта бізде сапалы тұқым бар деп айта алмаймыз. Оның 50-60%-ы жаңағы ауруға шалдыққан. Оның енді мына ғылым саласында істейтін аграрлық институттың мамандары да 15 станцияларда 72 мың тоннасын зерттеп сондай шешімге келді. Сондықтан ертең біздің жаңағы экспорттық потенциалымыз көбеу үшін, егіннің көлемі сапасы көбеу үшін бізге тұқыммен көп жұмыс істеу керек. Оған енді ғылым саласына өкіметтің көп көңіл бөлгені дұрыс деп санаймыз. Жақып Мерханұлы, енді бәрін айтып, бірін айту керек, шаруаға дәл қазір несие де керек, иә? Жер жыртуы бар, егін егу де бар. Жаңа жоғарыда өзіңіз айттыңыз, сөзіңіз аузыңызда тұқымдығы тағы бар, тұқымдық, сапалы тұқымдық аз. Бізде диқандар ақшадан дәл қазір тарығып жатқан жоқ па?
Содан кейін несие алудың жеңіл жолдары бар ма осы ауыл шаруашылық саласына арналған? Енді қазіргі уақытта өздеріңізге белгілі, жыл сайын 60 миллиардтай ақша бөлініп келеді. Ол енді 60 миллиардты біз кезінде былтыр Шөкеев Мырзамен министр болған кезде көтергенбіз. Бұл соманы 100 миллиардқа дейін көтеру керек. Себебі баға өсіп жатыр, техниканың бағасы, басқалардың бағасы өсіп жатқаннан кейін соның бәрі әсер етеді. Соның кейін шаруа қожалықтары да көбейіп келе жатыр ғой. Олар бүгін аз алса, ертең көп алғысы келеді, жерін кеңейткісі келеді деген сияқты. Сондықтан бұл сома жеткіліксіз, ол біріншіден. Содан кейін бұл сомадан өздеріңіз білесіздер, үлкен агрохолдингтарға қазір бөлу үшін шешім қабылданып жатыр. Қалай кредит беру сапасы, қалай кредит беру жолдарын шешіп жатыр. Осыған байланысты кейбір жерлерде жаңағы ұсақ шаруаларға, орта шаруаларға жаңағы кредит беруді кішкене тоқтатып отыр деген жаңағы хабар келіп жатыр бізге. Бірақ министрліктің айтуы бойынша ақша жетпесе үстіне тағы да қосамыз деген жаңағы біз мәлімет алып отырмыз. Енді көре жатармыз қалай болатын. Екінші мәселе алып жатқан кредиттердің қара уақыты. Қару уақыты өкінішке орай созылып кетеді. Жаңа кредитті алғанша егін жұмыстары, мысалы, оңтүстікте басталып кетті. Бізде, мысалы, қанша уақытта қаралатаға? Мамыр айында басталады. Сондықтан бұл мәселеге де көңіл бөлу керек. Тағы бір мәселе, жаңағы несие алу бойынша, ол кепілдік мәселесі. Кепіл ауыл шаруашылығында арзанға бағаланады. Бұл енді ұлттық банктің саясаты кезінде қарастырылған жаңағы төмендегіш коэффициенттері бар. Сол коэффициент бойынша мардымсыз жаңағы суммалар алады. Осындай жағдайлардан шаруалар көбі жаңағы несие қол жетімді болмай қалады. Бұның шешудің енді жолдары көп. Біріншіден жаңағы министрлік ұлттық банкімен бірігіп отырып, кепілдік саясатын өзгерту керек деп ойлаймыз. Ол бір жолдары. Содан кейін мына кредиттің өзі пайызы әрине өте жоғары болып келеді. Қазіргі уақытта мысалы 7% болса, былтыр 6%, мал шаруашылығында 4% беріліп жатыр қазіргі бағдарламалар бойынша. Сол сияқты егін шаруашылығына да, мал шаруашылығына сияқты 4%-тен 3%-тен беруге жағдай бар деп біз есептейміз. Себебі өкіметтен алатын ақшаның өзі, мысалы, Қазагроның 0,1%-тен алады. Ал енді халыққа, шаруаларға таратқан кезде өздеріңіз білесіздер қандай жағдайға жетіп жатқан. Енді осы ретте Қазақстан фермерлер одағында айтып өткен жөн, олар сосы әлгі айтқан субсидияға қатысты мәселелерді қаншалықты қадағалай алады? Барлық өңірдің қамтылуына әсер ете ала ма? Және одақ үкіметпен қаншалықты қанаттасып жұмыс істеп отыр бүгінгі таңда? Субсидия мәселесі ол өте күрделі мәселе деп айтуға болады. Ол қазір қол жетімді болғанмен, қазір өздеріңіз білесіздер, автоматизация арқылы беріліп жатыр. Онда да өзінің бір жеткіліксіз мәселелер бар. Кейбір жерде жаңағы интернет жоқ, не болмаса дұрыс жұмыс істемейді. Сонан кейін мысалы тұқым шаруашылығы бойынша мен айтайын, қазіргі кезде субсидия беретін жаңағы нормативтері нормадан 5% дейді, 4-5% дей болады. Ол өте төмен. Ертеңінде осы жиналып келген мәселелердің бәрі жаңағы біздің өнімнің, бидайдың өзіндік құнының жоғарылауына әкеп соғады. Ол өзіндік құны 35-45 мыңдай болып шығады жаңағы кредиттің жоғарылығынан, техниканың қымбаттылығынан, жаңағы жанар жағар майдың қымбаттығынан, осының бәрі
жаңағы ауыл шаруашылығының көтерілуіне әсер етіп жатыр. Жақмирханұлы, енді экспорт туралы айтсаңыз. Он мен бидайды сатып алушылар бар. Біздің өнім бәсекелестікке төтеп бере ме? Қызығушылық танытатындар көп пе? Әрине, біздің дәнді дақылдарымыз жылда 7-8 миллион тоннадай шетелге кетіп жатыр. Ол белгілі жаңағы Афганистан, Өзбекстан, Таджикистан деген сияқты. Бірақ та қазіргі уақытта Өзбекстан тарапында бидайды өңдеу жаңағы құрғылары қойылып жатыр. Соның кеселінен, мысалы, бізден шығатын ұнның көлемі азайып кетті. Ол түгіл жаңағы Афганистанның өзін, сонда Өзбекстанның жолымен барып жатыр. Ал Қытайға келетін болса, Қытайда, мысалы, Қазақстанның бидайына жаңа қызығу бар, бірақ талаптарына сай келмейді. Сол талапқа жету үшін бізге жаңа айтқан нәрселерге тұқымның жаңағы сапасына көп көңіл аударуымыз керек. Сонан кейін болашақта біздің өзімізде жаңағы шығарған өнімді өңдеп басқа да өнімдерді шығарып сонымен шұғылдану керек шығар деп ойлаймын. Бірақ бізде қазір потенциал бар, ол үшін жаңағы сапаға көп көңіл аудару керек. Жақсы, рахмет аға, сұрақтарымызға тұшымды жауап бергеніңіз үшін айтар алғысымыз шексіз. Естеріңізге сала кетейік, бүгін бізбен тікелей байланыста болған студиямызға келген Қазақстан фермерлер одағы республикалық қоғамдық бірлестігі төрағасының міндетін атқарушы Жақып Мирханұлы Өмірзақов. Жалғастырамыз. Биыл Ақтөбе облысында егістік алқабы 10%-ға ұлғайды. 805 мың гектар жерге тұқым себілсе, оның жартысы таза бидай болады. Егін салатын шаруа қожалықтарының 98% дайын отыр. Өңірге қажетті тұқым сатып алынды. Ауарайы құбылып кетпесе, егін егу жұмыстары сәуірдің 20-сында басталады. Жеремген диқандардың дайындығы туралы осы өңірдегі тілшіміз тарқатады. Австралиялық бидай тұқымы гектарынан 60 центнерге дейін өнім береді екен. Алайда біздің елдің топырағында оның жартысын жинасақ үлкен жетістік дейді қойма меңгерушісі. Дәл осы элиталық тұқымды алғаш рет егіп көрмекші қалаға 50 шақырым жерде орналасқан шаруашылық 7000 гектар жерге дәнді дақыл егуге дайындалып жатыр. Қанша тонна тұр осы жерде? 44 тон. Бөтен складта осындай тонна келді. Үлкен складта түсірдім. Онда 140 тон. Барлығы 200-ге жуық тонна бар қазір. Бұл Желтау ауылдық округіндегі ірі қожалықтардың бірі. Құрылғанына 4 жыл болған шаруашылықта техниканың бәрі жаңа. 2 жыл бұрын 12 арнай техника сатып алған. Тұқым себетін 2 канадалық машина мен 3 комбайнды несиеге алса, оның 25%-ын мемлекет субсидиялады. Мұнда 28 жергілікті тұрғын тұрақты еңбек етеді. Подготовка на 100%. 100% дайынбыз деуге болады. Тұқым дизельдік отын алынды. Қажетті келісім шарттар жасалды. Қазір көрші ауылдағы бөлімшемізге көмек беріп жатырмыз. Механизаторлар сонда кетті. Үлкен кооператив болғандықтан бірге жұмыс істейміз. 7000 гектар жерге егін салмаса да 200 гектар жерді тиімді пайдаланып отырған ұсақ шаруашылықтар бар. Сергей Дегтяренко қолда бар техникасын жөндеуден өткізіп жатыр. Ескі болса да тракторының бірнеше маусымға жетер күші бар. Жалпы өңірде ауыл шаруашылығы техникасының 65-70% ескірген. Қазір қызу дайындық жүріп жатыр. Ең бастысы техникамызды жөндеп алуымыз керек. Барынша асығып жатырмыз, уақыт тығыз. Науқан басталғанша үлгереміз деген ойдамын. Әрбір шаруаның арманы мол өнім жинау. Мен де сол үшін еңбек етемін. Желтау ауылының аумағында 50-ден астам ірілі ұсақты шаруашылық бар. Көбі бау-бақша өнімдерін өсірумен айналысады. Биыл 22 қожалық тамшылатып суару жүйесіне қосылғалы жатыр. Өзеннен құбыр тарту жұмыстары басталды. Шаруаларға жылдағыдай біраз жеңілдік жасалады. Жанар жағын май жетілген бағамен бөледі. Толықтай қамтамасыз етіп тұр. Облысқа 8,5 тонна бөлінді. Бұл толық жетеді. Оның бағасы 101 литрі, 169 теңгеден жіберіледі шаруашылықтарға. Бұл баға өте тиімді, себебі қазір нарықтағы бағын қарасақ, нарықтағы баға 190-нан кем дизель отыны жоқ. Сондықтан бұл баға өте ыңғайлы есептейміз.
Өңірде суармалы алқаптардың көлемін ұлғайту жұмыстары жүріп жатыр. 32 мың гектар жерді егіншілікке беру жоспарда. 25 ұсақ су қоймалары салынса, суармалы жер 100 мың гектарға ұлғаяды. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Ақтөбе облысы, Хабар 24. Қостанай облысында егіс науқанына дайындық қарқын алды. Биыл өңір диқандары 5,3 миллион гектар жерге дән себуді жоспарлайды. Соның 4 миллион 700 мыңы ел арасы бидайдың үлесінде. Шаруалар майлы дақылдар көкөніс, мал азығы алқабын ұлғайтуға баса мән береді. Мысалы, рапс, күнбағыс, зығырдың көлемі былтырмен салыстырғанда 46 мың гектарға артады. Көктемгі дала жұмыстарын өткізуге арзандатылған 71 мың тонна дизельді отын қарастырылған. Ал субсидия ретінде ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерге 36 миллион Шаруалар тұқыммен толық көлемде қамтылды. Бұл тұрғыда еш мәселе жоқ. Қазір ретанды облысқа 18,5 мың тонна минералды тыңайтқыш жеткізілді. Ал техника паркі 95%-ке дайын. Қазақстан Әзербайжанға бидай экспортының мөлшерін арттырды. Бірнеше жыл бойы төмен дегеннен кейін былтыр бидай экспорты бірталай өскен. Осындай көрсеткішке икемді баға саясатының арқасында қол жеткіздік. 2017 жылы өткен үкіметаралық комиссия мәжілісінде қазақстандық бидай экспортын арттыру міндеті қойылған болатын. 2016 мен 2017 жылдары бұл көрсеткіш күрт төмендеп кеткен еді. Қос тарап та осы жағдайды өзгертуге ынта білдіріп, өткен жылдың қорытындысы бойынша дәнді дақылдар саудасы елеулі өскен. 2017 жылы Әзербайжанға Қазақстаннан 63 мың тонна бидай жеткізілсе, 2018 жылы бұл көрсеткіш 270 тонна құраған. Бұған икемді баға саясатының арқасында қол жеткіздік. Нәтижесінде былтыр Әзербайжанға импортталған Қазақстан бидайының үлесі 5%-тен 20%-ға дейін артқан. Әзербайжан ауыл шаруашылығы министрлігі өкілдерінің айтуынша, қазір қазақстандық өнімнің бағасы өзгелерге қарағанда тиімді болып отыр. Сол себептен жергілікті ұн тартушылар осындай таңдау жасап, былтыр қазақстандық бидайды 51 миллион долларға сатып алған. Биылғы жылдың 1-ші 90-да қазақстандық дақылдардың жалпы импорттағы үлесі 51% құрады. Үш айда импорт көлемі 206 мың тоннаға жеткен. Ақшаға аударсақ, бұл 45 миллион доллар. Ал жалпы жылдың алғашқы ширегінде бүкіл елдерден 406 мың тонна бидай жеткізілген. Ол негізінен нан тоқаш өнімдерін өндіруге қажет. Жасын Біркені, Шафак Алиева, Айгюн Гасан, Хабар 24, Әзербайжан, Баку. Түркістан өңірінде үш индустриалды аймақ дамытылады. Олар Ордабасы ауданы және Кентау мен Түркістан қалаларында орналасқан. Бұл туралы өңір басшысы Өмірзақ Шөкеев жергілікті мәслихаттың кезекті сессиясында хабарлады. Осы және өзге де экономикалық жаңалықтар туралы әріптесім Мирлан Алтынбек іскердің сайдарында айтып бермек. Мирлан, қайырлы таң, қандай жаңалығыңыз бар? Сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы таң, құрметті көрермен, қайырлы таң, жансая. Сонымен қатар Алматыда курорт құрылысының, ал Атырауда ірі кен орындағы мұнай өндірісінің уақытша тоқтатылуы туралы айтам. Экраннан алыстамаңыздар. Түркістан облысындағы 9 индустриалды аймақтың арасынан шина құрастыру, азық-түлік өндірісі мен жеңіл өнеркәсіп құрылыс индустриясына белсенді серпін беретін 3 индустриалды аймақ таңдалынып дамытылады. Бұл туралы облыстық мәслихаттың кезекті сессиясында өңір басшысы Өмірзақ Шөкеев айтты деп хабарлайды Қазақпарат. Атап айтқанда, олар Кентау, Түркістан қалалары мен Ордабасы ауданында болады. Мәселен, Кентаудағы 25 гектар аймақтың көлемі 300 гектарға дейін ұлғайтылады. Ендігі кезекте индустриалды аймақты арзан энергетикалық қормен қамтамасыз ету керек. Бұл үшін Кентау қаласындағы жылу электр орталығы қайта құрылып, газбен қамту инфрақұрылымы жүргізіледі. Сонымен қатар, облыс әкімі өңір экономикасының басты драйвері ауыл шаруашылығы саласында ауыл тұрғындарын жұмыспен қамтамасыз ету қажеттігін айтты. Облыс экономикасын дамыту үшін өнеркәсіпті дамытуға жағдай жасалуы тиіс. Облыста 9 индустриалды аймаққа талдау жүргізіліп, олардың нашарлығына немесе мүлдем жұмыс істемейтіні анықталды. Осы 9 жұмыс істемейтін аймақтың орнына машина құрастыру, азық-түлік өндірісі мен жеңіл өнеркәсіп, құрылыс индустриясы секілді бағытта белсенді серпін беретін 3 индустриалды аймаққа күш саламыз. Негізгі қаржы осы жобаларға салынады. Мирлан, ауыл шаруашылығы туралы айтып қалдыңыз. Бүгінде облыста шаруа қожалығын жүргізуге арналған қанша жер бар?
Бүгінде облыста ауыл шаруашылығына арналған 6 миллион 7 мың гектар жер бар. Оның ішінде 5 миллион 6 мың гектар жайылымдық жер, 518 мың жер телімі және 425 мың гектар суармалы жер. Саланың қарқынды дамуын қамтамасыз ету үшін қосымша 250 мың гектар учаскені суармалы жер қатарына қосу қажет. Себебі суармалы жерден түсетін кірістер 3-4 есе жоғары, дейді өңір басшысы. Көкжайлау курортының құрылысы кейінге қалдырылды. Бұл туралы Алматы әкімі Бауыржан Байбек кеше қоғамдық кеңес отырысында айтты. Ол жобаны қайта қарап толықтыру туралы ұсынды. Қала басшысының айтуынша, экономика мен қатар экология және әлеумет мәселелері тепе-теңдігін сақтау қажет. Қалалық туризм басқармасының жетекшісі Мақсат Қиқымов нысан құрылысын жеңілдету үшін шаңғы жолын басқа сілемге салуды ұсынды. Еске салайық, осының алдында Бауыржан Байбек көкжайлау жобасы қоғамдық талқылаудың үдесінен шықпаса, қайта қарауға жіберілетінін айтқан болатын. Сарапшылардың айтуынша, қазіргі курорттардың дамуына өзі 3-5 жыл уақыт алады. Осы уақыт аралығында көп тәжірибе жинақтаймыз. Мамандарды әзірлеп, қала тұрғындары мен қонақтарының пікірін зерттейміз. Тек содан соң ғана Көкжайлау тау шаңғысы курортының құрылысына кірісуге болады. Атырау облысындағы Қашаған теңіз кен орнында мұнай өндірісі 45 күнге тоқтатылады, деп хабарлайды Қазақпарат. Үнкок компаниясы жер үстіндегі болашақ зауытында және жасанды Д аралында жабдықтардың күрделі жөндеуіне кіріседі. Дайындық шаралар жүргізілуде. Жөндеу жұмыстарының жоспарлы ұзақтығы 45 күн, оған Үнкоктың және серіктес мердігерлердің 5000-ға жуық қызметкері жұмылдырылады. Еске салайық, Қазақстандағы ең ірі кен орны Қашағанда өткен жылы мұнай өндірісі 1,16 есе ұлғайды. Энергетика министрлігінің ақпаратына сәйкес, өндіріс көлемі жоспарланған 11 миллион тоннадан 13 миллион 220 мың тоннаға артқан. Қазақстандық қор биржасындағы соңғы сауда-саттық нәтижесі бойынша ақш долларының бүгінгі бағамы 380 теңге 55 тиынды құрады. Шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 382-383 теңгеге сатып алуға болады. Жансаймендегі жаңалықтар әзірше осындай. Сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, Мирлан. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланыста болып, экономика жаңалықтарымен таныстырған әріптесім Мирлан Алтынбек. Орал қаласында былтыр 5 үйдің шатыры ауыстырылып, 4 үйдің жедел сатысы жаңартылған. Ал биыл тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасы бойынша жөнелетін нысандар саны 3 есе артпақ. Күні бүгін 14 көп қабатты үйдің лифтісі мен 6 үйдің төбесін жөндеуге қажетті жобалық сметалық құжаттар жасалды. Оған тағы 12 үй қосылмақ. Шаһар тұрғындары тарапынан бағдарлама сұраныстың күрт артуы биылғы қыстың қаттылығымен түсіндірілді. Қаңтар-ақпан айларында 20 үйдің шатыры қалың қардың салмағына шыдас бермей құлап түскен еді. Оның 8-і тұрғындардың өз қаржысына қалпына келтірілсе, қалғаны жаз шыққан соң бағдарлама бойынша жөнделмек. Қазіргі таңда шатыры опырылған үйлер бойынша жиналыстар өткізіліп, барлық құжаттамалары рәсімделуде. Ішінде жаңағы кондоминиум объектісі болып тіркелмеген үйлер бар. Жаңағы техникалық төлқұжаттары жоқ үйлер бар. Соларға егер бірінші рет тіркеу керек болса, қала қаражат есебінен құжаттарды дайындалатын болады. Алда айтар жаңалықтарымыз аз емес, арнамыздан алыстамаңыздар. Солтүстік Қазақстанда Есіл өзені арнасынан асуы мүмкін. Өйткені алдағы күндері Ақмола облысындағы шағын өзендерден келген су Сергеев қоймасына құйылатын болады. Осыған байланысты төтенше жағдайлар департаментінің мамандары Есіл өзені бойында орналасқан 18 елді мекенді қатаң бақылауға алды. Алайда қазір мұнда мұз көбесі әлі сөгіле қойған жоқ. Дегенмен де апаттың алдын алу үшін облыстағы барлық өзен көлдерге бақылау бекеттері қойылды. Олар әр 2 сағат сайын жағдайды қадағалап, арнайы құрылған штабқа жеткізіп тұрады. Айта кету керек, қазір Елорда мен Павлодардан көмекке келген жасақтар үйлеріне қайтарылды, өйткені бүгінгі күні жағдай тұрақты.
Ақмола облысында орналасқан Жабай, Калутон және Терісаққан өзендеріндегі барынша көп көлемде судың өткенін байқадық. Бұл суды біз Сергеев су қоймасына бір 10 күннің шамасында күтіп отырмыз қазіргі таңда. Алайда қазіргі таңда Сергеев су қоймасынан ағып жатқан судың негізгі көлемі бұл облысымыздағы кіші өзендерден келген сулар. Облысымыздың орналасқан кіші өзендерден және басқа көлдерден елді мекендерге қауіптердің бәрі сейілді деп айтуға болады. Мердігер ұйымның жауапсыздығынан Павлодар облысындағы Қаныш Сәтбаев атындағы Ертіс Қарағанды арнасының бір бөлігі топырақпен көміліп қалған. Олар елордаға апаратын автобанның бойындағы көпірдің құрылысын орта жолда тастап кеткен. Осындай қиындықтарға қарамастан стратегиялық нысан жыл сайынғы табиғат қорғау мақсатындағы су босату жұмыстарын уақытында бастады. Өңірдегі су тасқынының екінші кезеңі қандай болмақ? Ақмарал Есімханова тарқатады. Мердігер ұйымның салғырттығынан автобан бойындағы көпір құрылысы тоқтап тұр. Салдарынан осы учаскедегі арнаның ені 38 метрден 12 метрге қысқарып қалды. Ал тереңдігі 5 метрдің орнына 2,5 метр болып отыр. Осыған орай арнаның әкімшілігі дабыл қағып, салалық мекемелерге ресми хат жолдаған. Согласно республиканского проекта, жоба шеңберінде арнаның су өткізгіштігіне нұқсан келмеу керек. Әзірге осындай олқылықтар бар. Қазіргі уақытта көрсеткіштер нормаға сай емес. Біз тиісті органдарға хат жаздық. Осылай жалғаса берсе, үрдіс бұзылуы мүмкін. Алдағы уақытта оқылықтарды жоямыз. Өткен жылдың күзінде субмердігер ұйым жұмысын тоқтатты. Енді басқа ұйым келеді. Олар 70 миллион теңгенің жұмысын игермеген. Мәселе сот арқылы шешіледі. Оны уақыт көрсетер. Осындай қиындықтарға қарамастан орталық Қазақстан мен Елорда халқын ауызсумен қамтып отырған Ертіс Қарағанды арнасынан Шідерті Өлең таумағына су босату уақытында басталды. Оның көлемі 100 миллион кубометр. Жалпы бұл бір айдың ішінде Екібастұз бен Ақтоғай аудандарының лимандық жайылымдарына су босатылады. 21 мың гектар жалпы оның көлемі, және де Екібастұз бен Ақтоғай аудандарының көлдері 9 көл Шідерті Өлеңті системасының көлдеріне жіберіледі. Яғни ол бұрынғы болған компенсациялық су босатулар. Мамандардың мәліметінше табиғат қорғау мақсатындағы ұрдыс 22 күнге созылады. Шідерті Өлеңті экожүйесінің тепе-теңдігін қамту үшін арнаның гидронысандары жөндеуден өткізілген. Жалпы Ертістің жоғары жағынан да су босатуға дайындық басталды. Салық мекемелер есептік жұмыстарын қолға алды. Биылғы жылы су өзен аумағының 700 шақырымына жайылады. Жуық арада облыста су тасқыны кезеңінің екінші толқыны басталады. Яғни Шүлбі және Бұқтырма су қоймаларынан табиғат қорғау мақсатында су босатылады. Мамандардың болжамынша биылғы көктемде облыс аумағына 5 миллиард текше метр су жіберілмек. Бұл дегеніміз еліміздегі ең ірі су артериясының шабындық және жайылымдық жерлердің 80%-не су жайылады деген сөз. Осылайша бірегей экологиялық жүйенің тепе-теңдігі қамтамасыз етіледі. Марал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий, Хабар 24, Павлодар облысы. Алматы облысында осыдан екі ай бұрын із-түзсіз жоғалып кеткен Анастасия Галееваны іздеу әлі де жалғасуда. Осы және өзге де деректер туралы толығырақ оқыс оқиға айдарында. Қызылорда облысы аумағында заңсыз сақтаудағы атыс қаруын, оқ дәрілер мен жарылғыш заттарды сатып алу бойынша акция өткізілмек. Қазіргі таңда барлық қалалық және аудандық полиция бөлімдерінде азаматтар тапсырған атыс қаруының, жарылғыш заттардың, оқ дәрінің техникалық жай-күйін анықтап, оларға сыйақы белгілеу жөніндегі комиссия құрылды. Айта кетейік, өткен жылы Қызылорда облысында заңсыз сақталған 310 қару өтімді түрде қабылданса, олардың 291-і тегіс ұңғылы аңшы мылтығы, 18-і иірқойықты қарулар. Облыс көлемінде 2018 жылы тұрғындар арасында қару-жарақ өткізген 178 азаматқа барлығы 15 миллион теңге көлемінде қаржылай өтем төленген. Биылғы акцияға да республикалық бюджеттен 15 миллион теңге бөлініп отыр. Заңсыз сақталған атыс қаруларын, оқ дәріні және жарылғыш заттарды өз еркімен тапсырған азаматтар қылмыстық немесе әкімгершілік жауапкершілікке тартылмайды. Азаматтар қаруды өткізгеннен кейін арнайы құрылған комиссиялардың шешімімен өткізілген қарулардың техникалық жай-күйіне байланысты қарулар үш санатқа бөлінеді. Нәтижесінде
қабылданған қаруларға ақшалай сыйақы тағайындалатын болады. Сәуір айы басталғалы Алматы облысында 5 адамды көлік қағып кеткен. Зардап шеккендердің 3-і қаза тапты. Қайғылы жағдайға жаяу жүргіншілердің жолда арнайы белгіленбеген жерден кесіп өтуі себеп болған. Осыған орай аймақта қауіпсіз жол жедел алдын алу шарасы өткізіліп жатыр. Тәртіп сақшылары 5 күн ішінде 570 азаматты жауапкершілікке тартты. Қоғамдық орындарда мас күйінде жүрген 378 орынға хаттама толтырылды. Жалпы рейд барысында 4200 заң бұзушылық анықталды, дейді аталған ведомствоның баспасөз қызметі. Алматы облысында із-түссіз жоғалып кеткен Анастасия Галиеваны іздеу жалғасуда. Қазіргі уақытта бұл жұмыстарға сүңгуірлер де жұмылдырылып отыр. Еске сала кетейін, 9 ақпан күні Анастасия Талғар ауданындағы құрбысына баратынын айтып, үйінен шығып кеткен. Бірнеше күннен кейін оның жоғалғаны туралы полицияға туыстары арызданған. Іздестіру іс-шаралары барысында бірқатар болжамдар жасалды. Соның бірі, қыздың мәйіті жергілікті су қоймаларының біріне тасталуы мүмкін деп болжанып отыр. Қазір сүңгуірлер жергілікті су арнасының түбін, оның жекелеген шлюздері мен жағалауларын тексеруде. Теңіз кен орнында бір жұмысшы қаза тапты. Кран операторы болып жұмыс істейтін азаматтың үстіне техниканың жүк көтеретін бөлігі құлап кеткен деген болжам бар. Оқиғаның нақты қалай болғаны тексеріліп жатыр. Жазым болған жігіт 45 жаста, Түркістан облысының тумасы. Айта кетейік, өткен жылдың өзінде Атырау облысында осыған ұқсас 35 оқиға тіркелген. Оның 5-і адам өлімімен аяқталған. Ал жыл басынан бері 6 жұмысшы қызмет орнында жарақат алып, оның 2-і көз жұмды. Еңбек инспекциясымен 24 сағат ішінде комиссия құрылады, тергеу амалдары жүргізіліп, сосын нәтижесінде не себептен болғанын соның бәрін анықталады. Заң бойынша 10 күн ішінде қорытынды шығарамыз, тұрсамыз. Петропавлдық өрт сөндіруші Асхат Жасұланов отқа оранған пәтерден 2010 жылы туған баланы құтқарып қалды. Қызыл жалын туралы ақпарат кезекші бөлімге күндізгі сағат 3:42 минут кеткен кезде түскен. Оқиға орнына 2 бірдей өрт сөндіру бөлімінен 20-ға жуық маман мен 5 арнайы техника жіберілді. Осылайша жедел сатымен еш ойланбастан 9-шы қабатқа көтерілген Асхат үйде жалғыз қалған баланы аман-есен жерге түсірді. Қазір өрттің неден шыққаны анықталып жатыр. Қызыл жалынға байланысты подъезден құтқарушылар 37 адамды қауіпсіз жерге шығарды, ал оның 8-і бала. Иранда жауған нөсерден кейін тасқын жүріп 2000-ға жуық елді мекен су астында қалды. Соңғы мәліметтерге қарағанда табиғи апат 70 адамның өмірін жалмады. Бұл 10 жыл ішіндегі алапат апат деп бағалап отыр жергілікті мамандар. Жауын шашын мөлшерінің көп түсуінен 140 өзенде су деңгейі көтерілген, 400 лай көшкіні тіркелді. Салдарынан бірнеше көпір қирап, республикалық маңыздағы 10 шақты тас жол жабылды. Жүздеген ауылдық орталықпен қатынас үзілді. Нөсер жауын 19 наурызда басталған, содан бері тыйылмай тұр. Табиғаттың тосын мінезінен әсіресе Ларистан мен Мазандаран провинциясы қатты зардап шекті. Бұл өңірлерде бірнеше ауылды толықтай су шайып кеткен. Тұрғындарының қауіпсіздік аймаққа шығару үшін тікұшақтар тартылған. Бүгінге дейін 86 мың адам уақытша баспаналарға көшірілді. Зардап шеккендерге гуманитарлық көмек көрсетіліп жатыр. Еуроодақ Ливиядағы қақтығысты дереу тоқтатуға шақырды. Бұл туралы Люксембургте өткен Еуроодақ елдерінің сыртқы істер министрлері кеңесінде еуропалық дипломатия басшысы Федерика Могерини мәлімдеді. Оның айтуынша, ең алдымен гуманитарлық бітім орнатып, саяси келіссөздерге оралу қажет. First of all, Біріккен ұлттар ұйымы комиссиясының ұсынысына сай барлық тараптарды бейбіт бітімге шақырамыз. Сондай-ақ әскери қақтығысты шектеуді талап етеміз. Және біріккен ұлттар ұйымы шеңберінде мәселені келіссөздер арқылы шешуді ұсынамыз. Себебі Триполиден жеткен ақпараттар көңіл көншітпейді. Британияның Еуроодақтан шығар уақытын Юнкер 12 сәуірге белгіледі. Осы және өзге де ақпараттар келесі топтамада. Бізбен бірге болыңыздар.
АКШ президенті Дональд Трамп баш салығын өсіретінін ескертіп, Мексикаға қоқан-лоқы көрсетті, деп хабарлайды CNN тілшісі Кетти Лобоско. Ағы басшысы Мехикодан заңсыз мигранттар мен есірткі тасымалы мәселесін бір жылдың ішінде шешуді талап етіп отыр. Әйтпесе, Америка автокөліктерге салынар баж салығын бірден 25%-ға арттырмақ. Мексикада құрастырылған көлікке салынар салық 25%-ға өседі. Мен президент болғанға дейін елдегі автокөлік бизнесінің 1/3 Мексикаға тиесілі еді. Олар еркін сауда туралы Солтүстік Америкалық келісімнің арқасында осыған қол жеткізді. Мен бұл туралы баяғыдан бері айтып беремін. Сондықтан нафтаны біз жасаған ең бір сәтсіз әрі қисынсыз келісім деп айтар едім. Деген Америка президентінің сөзін ақпарат құралдары іліп әкетті. Әйелдермен салыстырғанда ер адамдардың ғұмыры неге қысқа болып келеді? Немістің Шпигель газетінің жазуынша, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы адамзаттың денсаулығын жыл сайын тексереді. Адам өмірінің ұзақтығы да ұйым назарынан биыл да тысқары қалған жоқ. Күллі әлем бойынша адам өмірі ұзарып келеді. Бүгінде дүниеге келген ұлдар орташа есеппен 70 жасқа дейін, ал қыздар 74 жылға дейін ғұмыр кешеді. Бұл 2000 жылы туғандармен салыстырғанда 5 жылға ұзақ, деп жазады автор. Бұл үлгерлеушіліктің бірнеше себебі бар. Жалпы адам өліміне түрткі болар 40 себептің 33-і әсіресе ерлерге ауыр тиеді. Мұның ішінде жүректің ишемиялық ауруы, жол апаты, өкпе обыры, өкпенің созылмалы ауруы сынды тағы басқа дерттер бар. Кейбір өзгерістерді генетикамен байланыстыруға болады. Мысалы, X хромосомаға қатысы бар процесс қыздардың иммундық жүйесі мықты болуына әсер етеді. Алайда тұрмысы төмен аймақтарда тұратын ерлер мен әйелдердің өмір жасының ұзақтығында көп айырмашылық байқалмайды екен. Ал табысы жоғары мемлекеттерде алкоголь мен темекінің көп тұтынылатыны байқалады. Ер азаматтардың ғұмыры қысқа болуының тағы бір себебі, олар ауырып қалса да, әйелдер секілді бірден дәрігер көмегіне жүгінбей. Ауруы әбден асқынған соң қолын мезгілінен кеш сермеп жатады, деп түйіндейді Шпигель. Ал психолог Тед Шваба мен оның Калифорния университетіндегі әріптестері оптимизмнің түп төркініне үңіліпті. Бұл зерттеу жұмыстары туралы қысқа ақпарат немістің Welt басылымында жарық көрген. Журналист Паула Леокадия Пляйс ғалымдар жүргізген сауалнамаға 1000-нан астам адам қатысқанын жазады. Қатысушылардың дені Калифорнияда тұратын 26 мен 71 жас аралығындағы мексикалықтар. Олар әрбір 7 жыл сайын зерттеушілермен сұхбаттасқан. Осылайша сынаққа қатысушылар әр кездесу сайын өздерінің оптимистік көзқарасына баға берген, деп жазады басылым. Психологтар 26 мен 25 жас аралығындағы адамда жарқын болашаққа деген сенім басым болатынын айтады. Ол осы кезеңде біраз биікті бағындырады, кейін қарқыны бәсеңдей береді екен. Алайда мұндай тенденция түрлі мәдениет өкілдерінде түрліше байқалуы мүмкін. Өмірінде оңды өзгерістер көбейген кезде адамдар сәтсіздіктерге мән бермейді. Мысықтар өз атын жақсы біледі екен. Сондықтан шақырғанда келмесе, оның бұл әрекетін сізді сыйламағаны, деп санауға болады, дейді жапон ғалымдары. Мамандар қарапайым жапон отбасыларын мекендеген 78 мысық пен оларға арналған дәмханаларды тексеріп, тәжірибе жасапты. Иесі немесе бейтаныс адамдар атын атаған кезде жануарлардың қалай еленгейтініне баса назар аударған, деп жазады Таймс басылымы. Мақала авторы Том Пиплдің жазуынша, мысықты зерттеген ғалымдар қулыққа барған, яғни олардың өз атын жақсы білетініне көз жеткізу үшін алдымен түрлі атауларды дыбыстапты. Осыдан кейін ғана мысықтың атын айтады. Мысықтар құлағын қимылдатып басын бұрса да қобалжығанын білдірмеуге тырысады екен. Олардың бұл әрекетін асқан сақтық, деп сипаттауға болады. Бұл да тегін емес, өйткені атын атаған қожайыны өзін еркелетуі немесе жазалауы мүмкін, деп сақтанатын көрінеді, деп жазады басылым. Тәжірибеден кейін осындай қорытындыға келген мамандар мысықтардың когнитивті қабілетін қайта бағамдау керек, дейді. Бристоль университетінің ғалымы Джон Брэдшоудың сөзінше, мысықтар айтылған сөздің мағынасын түсінбесе де дыбысты айқын аңғарады. Бұрын бейтаныс дыбыстармен салыстырғанда құлаққа үйреншікті болған дыбысты естігенде көбірек еленгейді екен. Ғалымдар осыдан кейін мысықтарды да иттер секілді үйретуге болатынын айтады.
Австралияда жануарлар құқығын қорғаушылар тұтқындалды. Атап айтқанда, тәртіп сақшылары 38 адамды темір торға қамады. «Доминион» фильмінің бір жылдығына орай белсенділер көшеге шығып қарсылық танытқан. Себебі фильмді түсіру кезінде жануарларды азық-түлікті сынау, көңіл көтеру және ғылыми зерттеу мақсатында қолданған. Құқық қорғаушылар үш штатта бас көтерген, сондай-ақ Мельбурндегі көшелерді бөгеп трамвай қозғалысын 2 сағатқа тоқтатты. Бұдан бөлек аквариум кіреберісін жауып тастады. Полиция акцияның өтетіні жайлы хабарсыз болды. Фермалар мен қасапхана жұмысына кедергі келтіру туралы вегандардың үндеуін елдің премьер-министрі Скотт Моррисон қатаң сынады. Айта кетерлігі, мамыр айында Австралияда сайлау өтеді. Саяси науқан кезінде шаруалардың даусы зор маңызға ие. Сондықтан жануарлар құқығын қорғайтындардың осындай әрекетін алдын алу мақсатында үкімет тиісті заңды күшейтті. Соңғы тәулік ішінде 950-ден астам босқын Сирияға қайтып оралды. Мұндай мәліметті сириялық көші-қон орталығы келтіріп отыр. Қақтығыстар кезінде қираған елді мекендерді қалпына келтіру жұмыстары басталып кетті. Мұнда ең алдымен мектептер, жолдар мен медициналық нысандар жөнделіп жатыр. Сондай-ақ Сирияның қарулы күштеріне қарасты инженерлік бөлімшелер жарылғыш заттарды іздеп, оларды дереу жоюға кіріскен. Тек соңғы тәулік ішінде 2,14 гектар жер миналардан тазартылды. Естеріңізге сала кетейік, Сириядағы қарулы қақтығыстар 2011 жылдан бері жалғасып келеді. 2017 жылдың аяғында Сирия мен Ирак аумағындағы Левант және Ирак лаңкестік тобының талқандалғаны жайлы жарияланған еді. Елдің кей бөлігінде содырлармен күрес әлі де жалғасып жатыр. Руандада 1994 жылы болған геноцид құрбандарын еске алу рәсімі өтті. Ширек ғасыр бұрын мұнда 3 айдың ішінде 500 мыңнан жарты миллионға дейін адам өлтірілген. Олар тутси мен хуту ұлыстарының өкілдері еді. Адамдарды жаппай қыру азаматтық соғыстың нәтижесінде елді басып алған уақытша үкіметтің бұйрығымен орындалған. Жан түршігерлік оқиға кезінде ерлер мен әйелдерді тіпті балаларды соққыға жығып атып тастаған. Күн сайын орта есеппен 10 мың адамның өмірі қиылды. Тутси ұлысының 70% жойылды. Қудалау 1994 жылдың 6 сәуірінде басталған. Сол күні бортында Руанда мен Бурундидің президенттері бар ұшақ Кагалиге жақындаған кезде атып түсірілген еді. Ұлтшылдар бұған тутси ұлысының өкілдері кінәлі деп тауып, халықты жаппай қыра бастаған. Руанданың патриоттық фронты билікке келген тұста геноцид тоқтатылды. Еске алу шарасына мемлекеттік орган басшыларымен бірге шетелдік саясаткерлер де қатысты. Бас ассамблеясының Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының мәжілісінде сөз сөйлеген Анджелина Джоли бітімгершіліктің ерекше орнын атап өтті. Бүгінде Біріккен ұлттар ұйымы бітімгершілік әскері қатарында қазақстандықтар да бар. 120 сарбазымыз Ливанда қызмет атқарып жүр. Осылайша еліміз таяу шығыста бейбітшілік пен қауіпсіздікті қамтамасыз етуге нақты үлесін қосып келеді. Біріккен ұлттар ұйымының ізгі ниет елшісі Анджелина Джоли осы игі іске әйелдерді тартуға шақырған. Оның айтуынша, жанжалдар кезінде әйелдер мен қыздар әсіресе әлсіз болады. Еске сала кетсек, қарулы күштеріміздің тарихында алғаш рет нәзік жанды жауынгеріміз Батыс Сахарада референдум ұйымдастыру бойынша Біріккен ұлттар ұйымының бітімгершілік миссиясына қатысып отыр. Those United Nations missions often represent the last. Біріккен ұлттар ұйымының бітімгершілік миссиялары қауіпсіздігі мен негізгі құқықтарына қауіп төнген миллиондаған адамның соңғы әрі жалғыз үміті. Бітімгерлер жақсы жабықталып, дайындалған болу керек. Тәртібі де ең жоғары стандарттарға сай болуы тиіс. Сол себептен осындай кездесулердің маңызы зор. Сәуір айының соңында жүзуден әлемдік турнирдің бірінші кезеңі өтеді. Чемпиондар шоуы аталған жарысқа Қазақстан атынан олимпиада чемпионы Дмитрий Баландин қатысады. Халықаралық су спорты федерациясының жаңа турнирінде тек үздіктер ғана сынға түседі. Спорт әлеміндегі өзге де жаңалықтар алдағы топтамада. Бейбарыс чемпиондық атаққа жақындай түсті. Қазақстан біріншілігінің финалдық сериясында Атырау хоккейшілері Номадтың осал тұсын тапты. Елордадағы төртінші кездесу үштек есебімен Бейбарыстың пайдасына аяқталды. Есепті Дмитрий Гренс ашқан, алайда үзілістен кейін Денис Макаров таразы басын теңестірді. Үшінші ойында Номадқа жеңіс сыйлаған Ярослав Евдокимов бұл жолы да командасын алға жетелеп еді. Бірақ Бейбарыс ойыншылары қарымта қайтарды. Роман Смирновтың шайбасы ойынды овертаймға соза түсті. Қосымша уақытта жеңімпаз анықталған жоқ. Булитте Иван Кучин бергенді танытып, Бейбарыс жалпы есепте 3-1 нәтижесімен алға шықты. Енді финалдық сынның 5-ші кездесуі 11 сәуірде Атырауда өтеді.
Бүгін Елордадағы Барыс аренада шайбалы хоккейден 12 жасқа дейінгі жасөспірімдер арасында халықаралық турнир басталады. Оған Еуропа мен Азиядан 6 команда қатысады. Еліміздің астанасына Ярославлдың Локомотиві мен Петербургтың СКА командасы келді. Минскінің Динамосы мен Братиславаның Слованы да Барыс аренада сайыс көркін қыздырады. Бейжіңнен Кунлун Ред Стар балалары келіпті. Барыс ізбасарлары бүгін СКА хоккейшілерімен шеберлік байқасады. Халықаралық турнир сенбі күні аяқталады. Алматыда кёрлингтен Қазақстан біріншілігі басталды. Бұл сынға еліміздің 6 облысынан 120 үміткер келді. Енді санаулы күндерден соң Норвегияда әлем кубогымен аралас жұптар арасында әлем чемпионатының жалауы желбірейді. Оған Қазақстан атынан Ситора Алиярова мен Абылайхан Жүзбай қатысады. Егер біздің құрама үздік 16 команданың қатарынан көрініп жатса, олимпиада жолдамасына иелік етеді. Кёрлинг елімізде кенже қалған спорт түрі, дегенмен жыл өткен сайын кёрлингке қызығушылар саны артып келеді. Қазір Қазақстанның 10 облысында кёрлинг федерациясы ашылып, ұлттық біріншілікке қатысушылардың саны 1500-ға жетіп отыр. Бірақ елімізде мұз айдындарының аздығы кёрлингтің дамуына кедергі келтіріп отыр, дейді мамандар. Алматыда өтіп жатқан ел біріншілігінің жеңімпаздары сәрсенбі күні анықталады. Адам өзі алдына мақсат қояды ғой, сол мақсатқа жету үшін талпынады. Бізге тек мұз берсе, біз арға талпынамыз өзіміз. Қазіргі жастар өзі талпынып жатыр. Осы мысалы 12 жас, 10 жастағы балдар келеді, 11 жастағы олар да үйреніп жатыр. Әзірге айтарымыз осы, хабар 24 арнасы қосулы болсын.